Фотоға қарап, өлеңді тап. Ақ бантик. Кімнің әні? Шәмші Қалдаяқов. Дұрыс. А мынау қандай өлең? Сұлу аха, сұлу сыр. Сыр. Сұлу сыр. Керісінше. Сыр сұлу. Иә, дұрыс, «Сыр сұлу» әні. Ал мынау қандай ән? Ханшайым ба? Қай мемлекеттің қызы? Қытай. Давайте комментарий жазып жіберіңіздер, қай мемлекеттің фотосы, қай мемлекеттің қызының фотосы тұр және де қандай ән екен. Ал мынау? Қазақстан жайлы. Не тұр? Қазақстаным менің елім. Елім. Менің елім, гүлің болып егілемін. Молодец. Бар, бұл өлеңнің авторы? Шәмші Қалдаяқов. Бұйыртса, «Бақыт құшағында» атты фильм Қазақстанның барлық кинотеатрларында шығады. Сол жерде Шәмші Қалдаяқовтың бүкіл өлеңдерін тыңдап, тамсана аласыздар. Келіңіздер. Көріңіздер.